Сәлем, мен қазір кофейнядан келіп, кітабымды оқып бітіріп келдім. Бұл Стефан Цвейг «Нетерпение сердца». Бұлай ұнады кітап. Бұл кітаптан өте көп нәрсе күтіп қойғаннан кейін ба, мен ойлағаннан онша қызық емес болып басталды да. Сөйтіп соңына қарай, бірақ до конца әйтеуір назарымды ұстап тұрғаны үшін де жақсы кітап деп санайды екенмін. До конца әйтеуір мен үшін қызық болды қалай бітетіні. Мен осымен уже үшінші кітап қатарынан оқып жатырмын ше. Біріншісі Анна Каренина, «Грозовой перевал» и вот этот «Нетерпение сердца». Үшеуі де бір андай эмоциональный, махаббат жайлы кітаптарды. Махаббат болғанда да вот этот обсесс болады ғой, қатты біреуді қатты жақсы көру и типа өміріңнің центрін біреуге арнап қою, жаңағыдай сол адам үшін өмір сүру, немесе құндылықтарының барлығын сол махаббатқа тігу. Сондай махаббат вообще дұрыс емес екенін түсінесің мына кітаптан да. Негізі ешқашан бәрібір жүрегіңнің көп бөлігін олай бір адамға беріп қоюға болмайды деген сабақ үйренуге болады мына жақтан да. Осымен уже үшінші кітап сондай. Ладно, ничего. Давайте бәріміз осы жерге сүрке түспедік қой, біз айтпақшы ана жерде отыр. Самый әдемі жерде отыр, иә? Видеоға түсіретін адам. Суретке түсіре алсаңыз? Суретке түсейік апа берге. Суретке түсіреді. Мына жерге. Макияжым быт болып тұрған еді, негізі үйден шыққан кезде ше. Сосын қойшы деп шыға салдым. Түлектерге не жайды ғой? Киіз үй болды, сода отырдық біз. Ең шет. Қара. Мынаған қара.
большой, смотри, это делается в телевизии. Я знаю, что у вас тут проблемы с машиной, вы еще должны физически вот это делать. Надеюсь, поставка медитизма. Вот такой вот, такая получается паста. Как правильно здесь все организовать, чтобы работа шла быстрее. Они, короче, делают как? Они вдавливают, скриншоттай салам. Онда неше түрлі базанысы тұрақта? Да, так, не вижу математик тоже. Екінші турда ужасно. Өстіп қарап отырасың. Ausdrücke.